ардакты пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламны өте қатты жақсы көрем. Алла елшісіне күнде салауат айтам. Жүректегі тілегім доғам болса ұйымдастырып отқан шарамызда бұл кісілердің шаралары сондай берекелі, сондай құтты сауапты амалдарға Расулаллах. لفي قريش لفيهم رحلة الشتاء والصيف خلق من شر الرحمن الرحيم كاذبة خافضات رافعة إذا رجت هل أتاك حديث الغاشية ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش برب الناس ملك الناس.